Қайырлы күн барша тыңдарман қауым, менің YouTube каналыма тіркеліп, қолдау білдіріп кетіңіздер. Ұйқыдан оянудың 5 қадамдық стратегиясы. Оянғандағы мотивация деңгейіңіз төмен екенін сезінуіңіз мүмкін. Бұл әр таңда оятқыш шырылдағанда қайта ұйықтаудан өзге ештеңеге құлқыңыз жоқ деген сөз. Бұл қалыпты нәрсе. Алайда осы тараудағы қарапайым 5 қадамнан тұратын 5 минуттық процесті қолдану арқылы оянғандағы мотивация деңгейіңізді төсегіңізден атып тұрып, күнді қуана құшақ жайып қарсы алуға дайын болатын нүктеге дейін көтересіз. 5 қадам, 5 минут бар керегі осы. Бірінші минут. Ұйықтар алдында ниетті дұрыстау. Оянудың алғашқы кілті мына нәрсені ұғуды. Оянғанда ойыңызға бірінші келетіні ұйықтар алдындағы ақырғы ойыңыз. Мысалы, ертеңіне таңертең тұруға асыққан күніңіз, түні бойы көз іле алмаған кезіңіз болғанын сеніммен айта аламын. Бала кезіңіздегі жаңа жыл келер таңда болсын, үлкен демалысқа аттанар күніңіз болсын, оятқыш шырылдағаннан көзіңізді аша сала төсектен атып тұрып, күнге құшақ жаюға дайын болдыңыз. Неге? Өйткені ұйықтар алдында келер таңды жақсы ниетпен күттіңіз. Екінші жағынан, ұйықтар алдында ақырғы ойыңыз. Таңертең сағат 6-да тұруға тиіс екеніме қарашы, орнымнан әрең тұратын болдым. Болса, онда таңертең оятқыш шырылдағанда бірінші ойыңыз мынадай болуы ықтимал. О, Құдай-ай, сағат 6 болып қалды ма? Жоқ, әлі ұйықтағым келеді. Жалпақ тілмен айтқанда, таңертең қалай тұратыныңызға өзіңіз сұрап алған қиындық ықпал етеді. Таң шындығын оятқыш емес, сіз орнатасыз. Сонымен бірінші қадам, түн сайын төсекке жатар алдында ертеңгі таңды белсенді әрі ықыласқа толы позитивпен қарсы алу туралы саналы түрде шешім қабылдау. Оны елестетіп санаңызға құйыңыз. Бұған екінші минут. Оятқышты өшіру үшін төсектен тұру. Бұрын бұлай істемесеңіз, оятқышты төсегіңізден мүмкіндігінше алысқа қойыңыз. Бұл төсектен тұрғанда бірінші денеңізді қозғалтасыз деген сөз. Қозғалыс энергия тудырады, ал төсектен тұрып бөлменің ішінде жүру оянуыңызға көмектеседі. Көп адам оятқышты төсегінің қасына, қол жетер жерге қояды. Қайта ұйықтап кетуді қаласаңыз, ол керемет. Алайда оянғандағы мотивация деңгейіңіз төмен нүктеде болса, оянғандағы бастапқы бірнеше сәт төсектен тұру үшін тәртіпке бағынуды анағұрлым қиындатады. Оятқыш қасыңызда тұрса, қайта ұйықтап қалуыңыз мүмкін. Іс жүзінде оятқышты өшіріп қоюыңыз мүмкін. Бәріміз бәленбай мәрте оятқышты түсімізде шырылдап жатыр деп өзімізді сендіргенбіз. Сөзіме сеніңіз, бұл жағдай бәрімізде болған. Оятқышты өшіру үшін төсектен тұрғандықтан оянғандағы мотивация деңгейіңізді бірден көтере отырып ерте тұруда жетістікке жетуге бейімделесіз. Алайда оянғандағы мотивация деңгейіңіз 1-мен 10-ға дейінгі шкалада 5-тің айналасында теңселіп тұруы мүмкін. Оянғаннан гөрі ұйықтауға бейілсіз. Сондықтан қайта айналып жылы көрпеге жантайыңыз кеп тұрады. Ендігі қадамға бірден өту арқылы оянғандағы мотивация деңгейіңізді сәл көтеру керек. Үшінші минут. Тіс тазалау. Төсегіңізден тұрып оятқышыңызды өшірген соң, бірден тісіңізді тазалау үшін тіке жуынатын бөлмеге барыңыз. Не ойларыңызды білемін, шынымен бе? Маған тіс тазалау керек дегіңіз келіп тұрма? Иә, бұл бастапқы бірнеше минутта артық ойды талап етпейтін іс істеп, бойыңызды ұйқыдан сергітесіз. Оятқышыңызды өшірген соң, тісіңізді тазалау үшін тіке жуынатын бөлмеге барыңыз. Аздаған жылы сумен бетіңізді шайыңыз. Бұл қарапайым әрекет оянғандағы мотивация деңгейіңізді одан әрі көтеру үшін көбірек уақыт бөлуге мүмкіндік береді. Енді аузыңызды сергітер жалбыз дәмі бар. 4-ші минут. Бір стақан су ішу. Әр күні таңертең алдымен су ішу өте маңызды. 6-дан 8-ге дейін су ішпегеннен сусайсыз. Соның әсерінен әлсіреп қаласыз. Адам күннің кез келген сәтінде шаршағанын сезсе, оған ұйықтап алғаннан гөрі су ішу керек. Бір стаканды немесе суы бар бөтелке алудан бастаңыз. Өзіңізге ыңғайлы болатындай етіп су ішіңіз. Мұндағы мақсат ұйықтаған сағатта жетпеген судың орнын толтыру. Бұл бір стакан су оянғандағы мотивация деңгейіңізді тағы бір деңгейге көтереді. 5-ші минут. Жаттығуға арналған киім кию немесе душқа түсу. 5-ші қадамның 2 нұсқасы бар. Біріншісі жаттығуға арналған киім кию. Сөйтіп жатын бөлмеден шығып, бірден таң шапағатын бастау. Киіміңізді ұйықтар алдында дайындап қойсаңыз болады. Не тіпті сол киімді киіп
ұйықтауға болады. Иә, расында да. Екінші нұсқа душқа түсу. Бұл оянғандағы мотивация деңгейін сергек жүретін деңгейге анағұрлым тез көтеретін амал. Алайда әдетте жаттығуға арналған киімді ауыстырып киюді жөн көремін. Өйткені жаттығу жасаған соң не итпен серуендеген соң душқа түсуің керек. Бірақ жұрт таңертең душқа түскенді ұнатады, өйткені сол оянуға көмектесіп, күнді сергек бастауға ықпал етеді. Таңдау еркіңізде. Бірінші нұсқадан пайда болмаса, душқа түсуді таңдаңыз. Бұл қайта көрпеге оранып алуға бөгет жасайды. Қай нұсқаны таңдағаныңызға қарамастан, осы қарапайым 5 қадамды орындағанда, оянғандағы мотивация деңгейіңіз таң шапағаты үшін сергек болуда өте тәртіпті қажет ететіндей жеткілікті болуға тиіс. Оянғандағы мотивация деңгейіңіз нөлге жақын бола тұра оятқы шырылдағанда, бұл міндетті орындауға тырысумен салыстырғанда мұндай шешімді қабылдаудың өзі күрделі. Бұл 5 қадам бірнеше минут рационализацияның арбауына түспейтіндей импульс қалыптастыруға мүмкіндік береді және маужырамай тұруға дайын боласыз. Бұрын бұл алғашқы 5 минутты қолданбадым. Содан соң төсекке қайта жантаюды жөн көретінмін. Бірде орнымнан тұрып таңертең әдейі қозғалдым. Бұл күні бойы мақсатқа қарай талпынысымды әлдеқайда жеңілдетті.